Мемлекеттік кірістерді көбейту салық түсімдер арқылы орындалады. Ал бүгінде жеке кәсіпкерлердің табысы қанша екені нақты анықтау оңай шаруа болмай тұр. Өйткені барлығында бірдей кассалық ақпарат жоқ. Жаңа жылдан бастап бизнес иелеріне оны орнату міндеттеледі. Осы мәселелерді түсіндіру үшін салықшылар Түркістандағы Әмір сауда үйінде кәсіпкерлермен тағы да кездесті. 2020 жылдың 1 қаңтарынан бастап елімізде әрбір кәсіпкердің кассалық аппараты болу міндеттеледі. Бұл елімізде қабылданған жаңа заңнаманың талабы. Ондағы мақсат көлеңкелі бизнестің алдын алу. Сонымен қатар тұтынушының да құқығын қорғау басты назарда. Мысалы, кей жерде сатып алынған тауар қайтып алынбайды деп жазылып тұрады. Бұл заңдылыққа қайшы келеді. Жаңағы төлем түбіртегі арқылы сапасыз тауар сатқанда немесе басқа мерзімі өткен тауар сатқан кезде осыны дәлел ретінде беріп қайтадан өзінің құқығын қорғай алады. Салықшылар түсіндірме жұмыстарын жыл басынан бері жүргізуде. Бүгінде кәсіпкерлерде заң талабын орындауға бет бұрып келеді. Мемлекет міндетте отырған соң орындау керек екен жеті ұғынғандардың бірі Шарапат Торғаутова. Халық түсінеді бірте-бірте. Бір-екеу алғаннан кейін бәрі алады. Қайқа бар бәрі аламыз деп тұр ғой жаңа. Енді түсінбеушіліктер болады ғой арасында сәл-сәл. Иә, кемшіліксіз нәрсе жоқ. Бәрі бірден неғып кетпейді. Мемлекеттік кірістер департаменті кассалық аппараттардың түрінде ұсынып отыр. Тіпті сатып алғысы келмеген жағдайда балама ретінде смарт телефонды қолдануға болады. Ол үшін вайпон қосымшасын жүктеу керек. Бұл енді тегін. Тегін сол арқылы өзінің бере алады, оны онлайн режимде басқамен бере алады. Оның ерекшелігі бақылау кассы машинасы сияқты жөндеуді қажет етпейді біріншіден. Екіншіден мемлекеттік кірістер органдарына тексерген кезде зет отчет дейді, оны зет отчетты тексермейді және қолмен журналмен жүргізілмейтін болады. Дамыған елдердің барлығы қазір салық мәселесін тиімді жолға қойған. Себебі қазынаға түсетін қаражаттан әлеуметтік төлемдер мен жәрдемақы беріледі. Сондықтан бюджетке түсетін түсімдер қайта айналып халыққа берілетін ұмытпаған жөн. Осы мақсатта арнайы чекті талап ет акциясы да ұйымдастырылған. Онда әрбір зат сатып алған соң чекті талап етіп, сол чек арқылы қомақты жүлде ұтып алуға мүмкіндік бар. Нұрмахан Кенжехан, Нұридин Ысқақов, Дидар Әубәкірұлы, жаңалықтар Түркістаннан.